Ал Орал қаласында арық жүйесін тазалау жұмыстар басталып кетті. Ерген судың көше бойына жиналып, шалшыққа айналудың алдын алу үшін арық жолдарының маңызы зор. Бұл жұмыстар бірінші кезекте еріген қар суының келер қауіп жоғары жолды шағын ауданында қолға алынып отыр. Толығырақ тілшіміз Эльмира Рахмешовадан білейік. Біз дәл қазір жыл сайын суға кететін жолды шағын ауданында тұрмыз. Бұл жерде былтыр ғана қолдан арық жүйесі қазылған болатын. Ал биылғы жылы оның бойындағы қар мен қоқыс тазаланып, судың ағар жолдары ашылып жатыр. Сондай ақ ауыр техникалар ауданға жиналған қалың қарды далаға қарай ықсыру жұмыстарын жасауда. Жұлдыз шағын ауданында арық жүйесі былтырғы жылы ғана салынған болатын. Көктемгі маусымда үнемі қызыл судан зардап шегетін жұлдыздықтар үшін қардың қалың түсуінің өзі қауіпті. Сондықтан арықтардың бойына жиналған ақ мамықты коммуналдықтар күрекпен тазалап, автогрейдермен жинап, өзенге ағызу жұмысын осы маңнан бастап қолға алып отыр. Су кетпейді деп ойлаймыз. Су кетеді неге? Деркулға, соны неге кетеді? Енді техниканы біздер деген мына қарды бәлігі автогрейдермен жоғарға шығарып жатырық, ан жағына, төмен жағына ары қарай кетсін деп, ауылға келмесін деп, соны істеп жатырық, сол жұмыстарды істеп жатырық. Енді бәлігін дайындатқандай болдық. Жұлдыздағы арық жүйесінің ұзындығы 1860 метрді құрайды. Қала шетіне алғаш халық орын тепкенде қарастырылмаған бұл жүйе қардың еріген суынан келер қауіпті сейілту үшін маңызды болып тұр, дейді тұрғындар. Қар көп, қар болады көп. Менде су болады. Былтырда су болды, келді мына жерден кетті. Жұлдыз төмен, жұлдыз жақ басады постоянно. Биыл неге бұрынғы тәжірибе бойынша жазда аман болса, бұйырса, не осы айттан жаңбыр жауса урожай болады деп отырмыз. Қайдан білейін, судың мөлшерін білмеймін, көзім жақсы көрмейді, бірақ та мен суға кетіп тұрған жоқпын, алла біледі қалай. Орал қаласында арық жүйесі кіші және үлкен айналым болып екіге бөлінеді. Кіші айналымның ұзындығы 2,5 шақырымды құраса, үлкен айналым 5 шақырымдай қашықтыққа созылған. Арық бойына кейбір тұрғындардың тұрмыстық қалдықтарды лақтыруы су жолын бітеп, бұл жұмысты қиындатып жібереді. Осыдан келтірілген залалды жою үшін былтыр арық жүйесін тазалауға 60 миллион теңге жұмсалған болатын. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыпбар, Александр Грабрев, ТДК ХРГК телеарнасы.